Қайырлы күн, құрметті көрермендер, эфирде ақыл тыңда жобасы жүргізуші әдеттегідей мен Ақыл. Бүгін біздер спорт, тәртіп, мотивация жөнінде сөз қозғайтын боламыз. Бүгін бізде қонақта Андрей Котов, Киокушинкай Кан карате федерациясының басшысы. Қош келдіңіз. Назарбеков Жандос, кикбоксингтен әлем чемпионы. Және де Азамат Ахметұлы, Ашихара карате спорт федерациясының басшысы және осы спорттың әлемдік финалисті. Қош келдіңіздер. Рахмет. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Шүкір, желеп жақсы. Енді біздер мотивация деп жатыр ғой, спорт деп жатырмыз. Қазір жастарда көбіне бір еріншектік бар, жалқаулық бар, телефонға тәуелділік бар, әлеуметтік желіге отырып алады, немесе ойын ойнайды деген секілді, немесе кибер ойындарды ойнайды деген секілді. Спортқа өзінің денсаулығына көп көңіл бөле бермейді. Сол жөнінде енді қазіргі жастардың несі қалай, мотивациясы төмендеу деп айтсам болатын шығар. Солар қалай көтерсек болады, спортқа деген қызығушылықты қалай шақырсақ болады. Өздеріңіз спортқа жалпы қалай келдіңіздер, Азамат мырза? Біздің заманда енді кішкене жеңілдеу болды спортқа келуге. Қазір енді былай айтқанда баратын жерлер көп, қарайтын нәрселер көп. Бізде баяғыда көше бар, сабағың бар, болды. Ары қарай уже бос уақытын тренировка көресің. Қазіргі балдарға кішкене қиын жағынан сол ғой. Сен айтып тұрсың, өзің телефон бар, сосын бағанағы қыдыратын жерлері көп, жағдайлары көп. Сосын спорт ондай қызық емес болып қалады оның қасында. Сол моменттер кішкене ыңғайсыз оларға. Жандос мырза, сіз әлем чемпионы болдыңыз кикбокстен. Енді кикбокске деген қызығушылық қашан басталды, қалай басталды? Жалпы енді кикбоксингке ең басында келгенде ондай қызығушылықпен келген жоқпыз. Енді бағанадай дос балдармен араласып келіп қалдық қой. Одан кейін бағанадай ол жерде уже үлкен рөлді ойнап кеткен жаттықтырушылар ғой. Бағанадай бала біледі енді біздің бала екенімізді, мысалы. Бізде бала болғанда ойнағымыз келеді, бағанадай. Енді қиналғым келмейді ғой, бір сөзбен айтқанда. Сол кезде бұл жерде тренердің тактикасы бағанадай игровой ойнатады, алдайды, бағанадай қинамайды сразу. Техника. Бағанадай жарап. Одан кейін барып уже біздер әбден кішкене залға үйреніп, жарап не істеп кеткеннен кейін барып алып кетеді. Тренировканы балап ұстап, техникаға айнаға тұрғызып қойып, жобасын көрсетіп, жарап. Одан кейін барып сахнаға шығарады рингтің төріне асықпай. Біздер мысалы сөйтіп келдік. Ол бізге енді былай айтқанда әдемі қабылдап келдік спортта. Қазіргі енді бапкерлер қалай жұмыс істейтін мен шыны керек білмеймін енді. То же самое с окружением у нас началось. Ближнее окружение спортом начал заниматься, вместе с ними зашли, так и остались там. Тоже все с друзей началось. Бала кезінде, бала деген 5-6 класс оқимын ба? Тоже ол кезде баянға барамын. Білмеймін, музыкант қой, мамам қайда бар еді, сол жаққа барасың ғой енді, домбыраға бір барасың, баянға барасың, и параллельно боксқа баратын болды. Бізде спорт школ былайынан, меняқ бөлімі музыкальный, короче. Музыкальный кетіп потом меняқтан бокстың ағай бүйдеді, онда келді. Білем, бірақ ата-анаң тыңдайтын нәрсе ғой біздің тәрбие бар деген. Баянға қайта бара бересің де. Сөйтіп жақтың не боксты жарытпадық, не баянды жарытпадық, екі бұны жарытпадық деймін бе. Солай спорттан алыстап кеткен болатынбыз. Енді ол кезде білімге қатты көңіл бөліп кеттік, сондай нәрсе болды. Енді қазір кейбір балалар бір тұйықтау келеді да. Бір қатты көп ешкім сөйлесе алмайды, ортасы болғанмен де қатты бір үндемей тұрады деген сияқты кругтардың араларында. Сондай бір тұйық болып келген бір шәкірттеріңіз бар ма араларында? Болды ғой, по идее. Каждый сейчас ребенок индивидуальный, надо с ним садиться, раскрывать потихоньку. Допустим, у нас новеньких много приходит, и изначально сам беседу проводишь с учеником на один, потом уже его в группу засовываешь, он там окружение ближних находит, и так потихоньку начинает раскрываться. Потом нужны вот эти всем детям маленькие победы какие-то. Допустим, он пару раз отжался, уже его похвалить надо так публично, и потихоньку будет спортсмен раскрываться. Вот это. Кішкене демеп жібересің ғой, бір сөзбен айтқанда. Қазір жастар енді шыны керек телефонға әуес қой. Үйде жатып алып, қызықтың бәрі үйде, рахаттың бәрі үйде, сыртқа шығып көрмеген, қиыншылық көрмеген былай айтқанда. Сол негізі ағасы болса, әке шешесі болса, жетелеп апару керек қой. Қазірде енді заңдар қызық қой бізде. Ата-ананың да өзінің нелері. Спортқа баласын апарады, оны соқса бағанадай ренжиді. Ол да қате негізі. Баланы дейтін аямау, бағанадай. Балаңды жақсы болып өскен қаласың, аяма дейді ғой шыны керек. Сөйтіп жіберу керек қой, болды. Ары қарай бапкердің өзі оны тәрбиелеп алады, спорттың өзі тәрбиелеп алады. Бағанадай ұялатын жерден мысалы ашылып, ысылып спортта. Конечно, жан жаққа шыққасын, бәрін көреді, көзі ашылады да баланың. Солай негізі деп ойлаймын енді өзім. Енді қазіргі жастар бір тез результат көргенде қалайды ғой.
бәрі тез болса екен, бір бардым ба тек 1-2 аптадан кейін немесе 1-2 айдан кейін жарысқа шығып кетсем екен деген секілді бір нәрселермен болады да. Енді сол жастарға немесе балаларға бір тәртіп пен шыдамдылықты қалай үйретсе болады? Ол негізі көбінесе ата-аналардан басталады, шын айтсақ. Ата-аналар андай ғой, көршінің баласы бірдеме ұтып алды, менің балам сондай болсын дейді. Сосын қарамайды, ана бала 5 жыл қатысты ма, 10 жыл қатысты ма, ойлайды ол 1-2 ай қатысты, бұл чемпион болып кетті деп. Көбісі сөйтіп қарайды да, кейбір бапкерлердің парақшасының болсын, былай көршісі болса, жақыны болсын, қарайды ғой чемпион болды деп. Менің балам неге сондай емес дейді. Алады да баласын там күнде 5 тренировка жасатып кетеді, баласы қасқа шаршап, сосын 1-2 жылдан кейін уже қойып қояды спортты. Сол өте маңызды да, басында қинатпай, уақытымен келу керек бәрі. Кішкентай балдарға сразу нагрузка бермей. Яғни тәртіп, аккуратный болу. Иә, постепенно. Андай болмайды ғой, 1-ші классқа келіп, 10-ші класстың сабағын бермейді ғой балаға. Спортта да солай ғой. Андрей, сізге сұрақ қойсам, мына спорт адамның бір ішкі эмоциясына немесе бір сабырлығына болсын, мінезіне әсер ете ма? Иә. Вообще у нас даже так, в рамках правил карате есть такой момент. У нас, когда на татами выходишь, во-первых, ты поклон сопернику делаешь, поклон судье, но тем самым ты проявляешь уважение сопернику, уважение судье. Даже когда подерешься, тебе объявляют победу, если ты, допустим, показал эмоции. У нас был такой недавно момент, там пацан эмоции показал, типа ура, крикнул, так у нас за это дисквалификация есть. Да. Поэтому спортсмен-каратист, это же как восточное единоборство считается. Ты должен быть сдержанный, эмоции не показывать. Даже когда тебя что-то взбесило в жизни, что-то на татами не так. Даже бывает момент, когда тебя засудили, да, без эмоций все принимать как есть, как это в этой жизни. Сабырлық болу керек сол. Да, сабыр. Тәртіпті, заңдылықты солай қабылдау керек. Бағана айтып отқан баланы мен шәкіртім ғой. Просто басында шығып жатқанда бір жарыс, 2 жарысы дисквалификация ұша беретін. Жақсы бала, екім бар, несі бар. Вот 1 жылдай тренировка көрсетеді, қалмай естемей, енді жайлап уже результат көрсетіп отыр. Өзі қуанғаннан қасқа. Бірақ нормально. Кішкене эмоциональный, эмоция болады. Бірінші андай үлкен жарысы отқан. Эмоция беріліп қалып. Кішкентай бала 8-9-да. Ол нормально оларға. Оларға дисквалификация беруге болмайды. Жоқ, кейбірде қарайды, андай кішкентай бала болсын қарайды ғой. Адамгершілік қарайды. Бір үлкендеу жігіт болса, бір 16-15 жастағы жасөспірім болса, я уже ескертіп отыр. Кішкентай бала таныстырғанда сол баланы анағыдай тәртіппен. Болмай ма, болмайды, көрсетіп, қазірден бастап көз үйренеді. Ертеңгі мысалы үлкен аренаға шыққан кезде ол біліп отырады бәрін деген сияқты. О да бар. Енді қай кезден бастап кейбір ата-аналар ойлайды да, менің балам уже былайша айтқанда поздно уже спортқа беруге деген сияқты бар ғой. Поздно деген нәрсе жоқ енді. Несіне байланысты ғой? Қандай саған не керек, нәтиже керек? Енді кішкене жасың 30-да болса, айтасың, әлем чемпионы боламын деп 2 жылдан кейін. Ол иә енді. Шындықпен қарасаң, поздно. А былай для себя поздно емес. Некоторые даже родители думают, 7 лет моему ребенку уже поздно, да, на карате приводить. Такие мысли есть, да, типа 8 жаста балдар, 9 жаста балдар, типа все уже поздно. Типа. Таких понятий нету, да, у нас. Я сам, допустим, в 14 лет начал так заниматься уже более-менее. Заметил такой момент, кто чуть позднее приходит, они больше в спорте остаются. Вот дети, которые пришли в 6, в 7 лет, они, допустим, вот это уже до 12, до 13 лет, вот эти 5 лет отбились, на все чемпионаты поездили, весь вкус победы почувствовали, все уже там трудности преодолели. Уже ближе к подростковому возрасту они начинают так, типа... Истощение во спорта. Истощение у них бывает. Ол жаста қызығушылар көп болады да, әрбір нәрсеге, үйірмелерге, спорттарға қатысқысы келетін секілді болады, по-моему, иә. Потому что бір інім бар, ағамның баласы, екіншісі ғой. Өзім сияқты ерке, бірақ не айтсам болады. Шустрый орысша айтқанда. Шахматқа да барады, домбыраға да барады, өткенде бір нәрсе күреске қатысып, не алып берші, кимоно алып берші. Енді примерно қандай размерде 1-2 апта деген сұрасам, мен күреске барып жүрген жоқпын. Домбыраны қойдым дейді. Сондай сияқты бір әртүрлі қызығушылықтар да болатын секілді. Үшінен саланы бірге алып жүрмін сонда. Араластырып жүреді де, біреуін тастайды, екеуімен жүреді, үшіншісін қосып алады, тағы біреуін тастайды деген сияқты ғой, бет-бет. Соның өзі де қате сияқты. Қателік қой, бірақ баланың деген қызығушылығы да пока андай. Негізінде өзінің бір қалай айтсам болады, бетінен қақпайтындай қылып, жақсы барып кел деген сияқты, хотя бір екі болса да көреді ғой, бірақ артынша біз не болатын. Сезіп тұрсақ та, біреуінен бас тартатын. Кейбір ата-аналар бар ғой, бағанағыдай. Мен өзім спорт школада жұмыс істеймін ғой, бағанасы келіп тұрады да, баласын 2 спортқа бергісі келеді, одан кейін жоғарыға көтеріп, домбыраға бергісі келеді, одан кейін өзінің сабағы бар, баланың ойнайтын, өзінің қостыратындар бар қазір. Балалық шағын құртуға ма деген сияқты ғой, сөйтіп ойлаймын өзім жеке. Сол үшін баланы бір спортқа беріп, сабағын оқысын.
Банағыдай сконцентрация болады да. Концентрация. Да, пацан только начинает результат показывать, его родители говорят, я все, типа, уже результата добились, сейчас надо другое. Такие моменты тоже бывали. И вкладываешь в него, он такой уже начинает. Город выиграл, на Казахстан выходит, там, в топах. Потом родители говорят, я все, нам, типа, вот это мой потолок, нам достаточно, на другой выходим. Бапкердің жұмысы осындай ғой. Ну, это тренерам тоже надо принимать как есть. Я вначале переживал, думаю, многие из нас переживали, да, это такие моменты. Вначале переживаешь, блин, я в него столько вложил, типа, почему он бросает спорт. А сейчас уже спокойно оставляешь. У каждого человека, у каждого спортсмена есть свой потолок. Кто-то Казахстан выиграет, все для него это жизненное достижение. Кто-то мир один раз возьмет, вот, допустим, он мир возьмет, ему не хватает, он до сих пор на Казахстан сейчас заявляется, дерется. Это, видите, у каждого этот разный. Кто-то может долго работать, у кого-то свои постоянные цели, а кто-то Казахстан выиграет, и ему достаточно будет. Осы орайда бұзық бола кетсін айта кетейік. Мысалы ата аналар бағанағыдай айтқандай әлеуметтік желіде тек қана нені көреді, жетістікті ғана көреді да, чемпион болған. Нәтижені көреді тек. Бірақ оған дейінгі қиындықтарды бір қатты біле бермейді, немесе қатты мән бермейді білсе де бар емес пе? Сол сияқты сіздердің өмірлеріңізде сол неге дейін чемпионатқа барғанға дейін, чемпионатта орын алғанға дейін бір қиын сәттер, жарыс кезіндегі бір эмоциялар болса, соны бір бөлісе кетсеңіздер, чтобы чемпионаттың да бір оңай емес екенін көрермендер, ата-аналар байқаса білсе. Спортшы үшін енді ең банағыдай қиын сәт жоғары деңгейде жарыста өнер көрсету ғой, әлемдік додаларда, потому что бүкіл Қазақстанның азаматтары саған банағыдай сенім артып, сені жіберіп мыңның арасында деген сияқты бар ғой. И сол моментте тек рингке жақындаған кезде банағыдай андай чувстволар болады, қиын бар ғой, потому что артына ответственность тұр да сен. Банағыдай өзіңе сенбей қалуы мүмкінсің бір шақ қалғанда. Ондай да болады. Одан кейін травма болады, соның бәрі, проблемаларың болады, бәрі бір жерге скоплеть етеді, бар ғой. Вот сол кезде кішкене психологически уже дайын болу керек негізі. Спортсмендер айтады ғой, жанып кетеді деп. Көбісі сол. Ол андай көп айта береді ғой, шыққан сайын кетіп қалады, кетпейді ол. Өмір бойы қалады сенде. Просто үйреніп қаласың оған жарысқа шыққанда. Опыт қой былай айтқанда. Жарыстан жарысқа шыға бересің, уже саған опыт болып кетеді болды. Нормально. Білесің, артынан, ну, ешқандай не жоқ екен, жаман нәрсе жоқ екен. Как с эмоциями совладать перед боем тоже, да. Потом еще вот в случае его, на него сейчас молодежь начинает готовиться, он же уже выполнил чемпионат мира, уже все по миру знают, по Казахстану знают, и сейчас много молодежи начинает готовиться, и тем самым вот ему сейчас этот со статусом на конкуренции так совладать, да, нужно уровень показывать. Ұстап тұру керек сол уровеньді. Уровень ең қиыны сол да, бір жетістікке жеттің ба, сені қуатқысы келеді, орынды басқысы келеді, потому что әлем чемпионы мысалы. Үстінен біреу отырса, ол уже әлем чемпионы деп есептеп кетеді өздері. Потому что әлем чемпионы деген сияқты ол. Сол үшін ол позицияны дұрыстап ұстап тұру, ол үшін екі есе тренировка жасау керек. Весің бар деген сияқты. Оның бәрі үлкен жұмыс негізі. Чемпионның өзіне де өзіне дисциплина керек қой. Жарыстың өзі ол бір 10% ғой, 90% бана дайындық қой. Сенің тренировкаң, ұйқың, жейтін тамағың бәрі бірге. Мына балаларды енді әртүрлі бір методпен нелерін істейміз ғой, шақырамыз ғой спортқа. Менде бір ситуация болды, осы бір ай бұрын Ақтөбе қаласында бір группаласының несіне барғам. Үйіне туғанын құттықтап, бір жағынан шай ішіп отырып, и ол менен сұрайды да, ақыл сен кішкене несің, көпті көргенсің ғой деп, типа, мына кішкентай балам 1-ші класс бітіріп жатыр ма, 2-ші класс па, сондай шамада. Как раз оның туған күні екен. И не істейді? Каратеге қатысып берген, бірақ бала барғысы келмейді. Кішкентай бала сияқты, садикке бармаймын дейді, сол сияқты барғысы келмейді, жылайды, істеп жүреді. Қалай бір барса болады дейді. Мен айттым, просто бір алда мотивация бер, жаңағыдай, осы неге жарысқа барып кетсең, немесе бір ай қатысып келсең, мен саған бір нәрсе алып беремін деген сияқты, бір жеңіл подаркамен кішкене баланың ойымен алдау сұрады деген сияқты бар. Мотивация бер, былайша айтқанда. Сөйт деген сияқты бір не болды, ондайға көнбей жатыр дейді да. Сонымен тақырып өзгеріп кетті. Біраздан кейін ана бала нешеге келді, су ішуге келді. Графиннен су құйып жатыр, неде кухняға да, біздердің жерде сол тамақ ішіп отырық. И оны байқап қалғанда мен жерлеп әңгімені бір жіберемін ғой. Білесің ба, Назерке баяғыда мен неге қатысатын болдым, каратеге қатысатын болдым ғой. Аяқты күшті көтеретін, шпагатқа отыратын болдым. Сосын ана сендерді қорғайтын болдым, біреулерді тиіскен кезде. Қарындасымды қорғайтын болдым. Сосын ана бүйтіп бірінші жарысқа барғанын білесің бе, мен Таразға бардым деп өтірік әңгімені жіберіп Таразға бардым. Мен қалып қалдым жарысқа, ұшып кеттім. Сосын Алматыға бардым, пойызбен бардым, анау-мынау. Одан 3-ші орын алдым, тағы жарыстан 3-ші орын, 2-ші орын, бірақ 1-ші орынға әлі барған жоқпын, бірдеңе деп не істеп жатырмын ғой. Алдау саттым, ана балаға көзім түсіп кетті.
графинді құйып бүйтіп маған қарап отыр ғой. Графин уже су неден асып кеткен ғой, кеседен асып кеткен ғой. Я ананы уже күлдім да ананы, потому что Қызық бүткіл внимание менде, я уже несімен баланың тілімен айтып жатырмын, бірақ ана несі су бірақ асып кеткен, ана кинода бар болады, тұрып қалды бәрі. Сондай нәрсе болды. Содан кейін 2 аптадан кейін уже не салып жатыр да, ана бала жарысқа қатысып белгілі бір орын алып жатқандай уже. Сондай бір әсерлер болады да бір баламен. тоже бағана сен айтып отқан По идее, дұрыс ол. пример керек қой балаларға. Үлгі болу керек қой, сен жақын боласың, сен үлгіге сияқты қарайды. Мен де жалпы өзім сондай болдым, кішкентай кезде әкем өзі боксер. Бірінші класстан бастап бір жылдай әкем айтып жүрдім, боксқа апаршы деп. Ол я жұмыста жүрген адам ғой, я деді де бір жылдан кейін күреске апарып тастады. Бірақ енді өзі боксқа қатысқан керек емес деді саған. Басынан күреске беріп жүрді. Бірақ сөйтіп спортпен таныстырды әйтеуір. Кішкентай бала болса қарайсың ғой, мен де осылай жасағым келеді деп. Бағанағы айтқан кішкене жауапкершілік ата-аналарда көбінесе. Ата-аналарда болады, тренерларда, өздері өз алдарына, мысалы жаттықтырушыда, ата-анада психолог болу керек қой, шыны керек. Баламен жұмыс жасап білу Кішкентай керек. балалардың бәрі үлгі алады ғой, үйіне қарайды, мұғалімдерге Каждый қарайды. тренер должен быть разносторонний, да, в целом. Заман сондай қазір, балдардың несі басқаша. Бапкер Көзқарас. болсын, психолог, мобилограф, бәрі кетіп жатыр. Шыны керек солай ғой. Негізі қазір балдар ата-аналары көп хайповать ететін жерлерге апарады, байқайсыздар ма? Енді сол үшін ғой. Не істеп, кішкене хайп жағы күшті, инстаграмға қайта баласын шығарса, мен балам, ол бала ана жерде медаль алмаса да, просто тренировка процесін сүріп жатқанда баласын көрсе болды, соған да мәз болып жүреді. Қазір осындай Жалпы бапкерлер бар. тренердің енді өзінің жұмысы ғой, ол да бір жұмысқа кіреді ғой, бағана жаттықтырушылық. Баланы ұстаудың өзі деп өнер негізі. Қазіргі балдарды ұстау өте қиын. Залға алып келу қиын емес, ұстап қалу қиын. Сейчас еще тренеров, маркетологов много. Хороший маркетинг делают, а по факту, когда на тренировку приходишь, ештеңе жасамайды, базы ничего нет. Сөздің шыны У нас таких парақшаларын примеров ашасың ғой. много, да? Сол как раз айтайын деп еді, қазір енді бұрын спорттың адамдармен сөйлесең ба, араласқан кезде олар инстаграмға немесе камераға сөйлеуге көп не қылатын болды. Жақындамайтын болды. Сөйлеуге, не істеуге, жүргізуге немесе, потому что ол енді өзінің результатын, өзінің бір жағынан қалай айтсам болады, бір жағынан өзіңді жарнамалау, бір жағынан сен шәкірттерінің жетістіктерін көрсету деген нәрсе ғой. Кейін уже жеріп заман по-любому алып келіп тұрды сол нәрсеге, сен мына инстаграм арқылы өзің жеке брендіңді несе дамыта аласың, и спортқа шақыра аласың деген секілді бір нәрсе бар. Уже кейін беріп бастап келіп жатыр адамдар, танитындарың бар, жеріп спортта нелерін жаттықтыруларын салады, жарыс кездерін салады. Сондай уже оны қарап отырып, тоже бір мотивация болады, даже кішкентай былай тұрсын, менде де болады, маған неге бару керек еді деген секілді. Хотя бы жарысын көріп кету керек деген сияқты емес па, қол тегенде деген сияқты. Бірақ енді сондай сияқты енді үлкен адам маған да сондай бір кішкентай бір не түрткі береді да, баруыма, көруіме, жарысты, спортты көруіме деген секілді. Сол нәрселер. Сол сияқты әлеуметтік желінде енді қазір нелер бар. Андрей енді өзің де сол несін пайдаланасың ғой, жеке брендпен нелердің спорттарын істеу. Сол әлеуметтік желі арқылы келген нелер бар ма, шәкірттерің, оқушыларың? Сейчас я вообще сделал среди своих учеников такую тему, что они помимо того, что хорошие спортсмены, обязательно должны еще сейчас якобы блогерами стать. Они сейчас у меня активно контент снимают и так далее. Потому что я сейчас пример приводил, допустим, очень много сейчас таких тренеров развелось, которые чисто маркетингом тебя заманивают. А родители, которые спортом никогда не занимались, они же не знают, кому отдают. Они увидели в Инстаграме, блин, классный типа тренер там так далее. Тебе ребенка отдают, а он его ничему не учит. Да даже это шапка профиля просто, там смотришь, а он... Он там себе чемпион мира, чемпион Азии написал, а на самом деле таким не является. Сондайлар бар ғой енді көп. Бар, мен де байқаймын кейде, мынау қашан өйтті деп ойланып қаласың да кейде. Еще танитын жігіттер болса. И вот сейчас такая информационная война идет за спортсменов, можно сказать, да, поэтому сейчас вот в наше время тренер, прежде всего, что должен хорошо тренировать, мы, по идее, должны себя преподносить тоже, потому что есть такие, которые чисто маркетингом занимаются, к ним детей отдают, ничего ему не учат их, и вот мы с ними сейчас бойгуемся, ну, типа, должны показать тоже себя со стороны и маркетинга, и со стороны спортивного результата. Тем самым сейчас я своих учеников говорю, типа, ведите контент, снимайте, чтобы сами себя тоже рекламируйте свой бренд. Ол да жақсы ғой, олар құрдастарының арасында үлгі болады да. Класстасы қарайды, группаластары қарап тұрады, ну, осы жаққа барады, мына әйелді көрді, қолды қосылып кетеді ертең жарысқа сөйтіп. Это тоже мотивацию своих сверстников вызывает. Когда вот молодежь смотрит на нас, допустим, мы старшее поколение, допустим, для них, они, ну, окей, типа, есть вот агашки, которые чего-то добились. А когда на своего ровесника смотрит, видит, как он воспитан, да, там у него хорошее воспитание, он спортивный, там в школе учится хорошо,
окружение, никто не кайфует, все молодцы Мгм. спортсмены. Они тоже такими хотят стать, и поэтому я сейчас в рамках молодежи таких лидеров хочу создать. Даже элементарно они физически меняются. Да? Не. Денелері шығып такие 14-15 жаста кіші дене шығып кетеді, не істейді. Мгм. Балдар қарайды ғой, ну қайдан шығып кетті деп. Как раз тартылады. сондай возраст олар. Қыздар тоже қарайды еще. Мотивация. Хорошая. Сондай возраст олар. Қыздар аты екі керек. жақтан да бұлар кейбіреулері құрдастар тартады ғой жаман нәрсеге манағы. Мгм. нашақорлық дейді, лудомания сол жаққа. Мгм. Біз наоборот андай балдар шығару керекпіз арасында. Мгм. Жақсы жерге тартсын, манағы спортқа тартсын, кішкене мәдениетке тартсын, сабақ оқысын дегендей. Мгм. Үлгі балдар болсын арасында. Шәкірттердің арасында спорттан бөлек басқа бір тимбилдинг сияқты нәрселер болып тұра ма? Болып тұрады, манағы біз қоғамдық жұмысқа бәрі келеді біз спортсмендер. Мгм. Манағы нашақорлыққа қарсы, лудоманияға қарсы, любой общественный жұмысқа балдарымыз келеді. Мгм. Енді сабақтың бос уақыты болса. Біз енді шыны керек былай айтамыз ғой, үйде жатқанша не істейсің кішкене, пайдаң болсын. Олар да көп не істемейді, қарсы болмайды. олар да бір жағынан үйренеді ғой кішкене қоғамға пайдасын тигізуге. Қазіргі поколение солай бағана Андрей айтқандай біздің поколение бөлек. Біз енді спорт либо мектеп сондай екі ортада жүретінбіз ғой, либо муниципалды үйірме деген секілді. Басқа. Енді қазіргіде бағана аза өзің айтқандай таңдаулар өте Иә, көп та. қазір сосын мүмкіндіктер бар ғой. Иә. Біз енді кезінде мен аламда 2 тренировкаға барамын, маған кітап оқу керек. Дүнияға библиотекаға барасың. Мгм. Қазір сен 2 тренировка арасында бір инстаграмда оқып аласың, там интернетте оқып аласың бірдемен. Қалған шетіне бармайсың ғой кітап оқуға. Шүкір ғой сол жағынан. Бір жағынан жақсы, сабақ оқитын балалар енді пайдаласады. Еріншектер енді басқа жаққа кіріп кетеді. Сол ойыны бар. Ойынға ақша салу ниетінде нелер де бар уже. Ондай да бар. Донат салып берші, бүйт берші дейтіндер де уже келеді да. Иә. Ойын атам айтпай ақ қояйын, бірақ ол да уже лудоманияның басы сияқты деп ойлап отырмын мен. Сөйтіп айту болады негізі. Мысалға өткен подкасттарда болды ғой лудомания несін тақырып өткізген кезде. Бірақ соларды тыңдап отырып ойладым да. Мысалға не інім осы жақында сұрады да, осы ойын ойнаватырмын, тәтем маған не салып берші деп, донат салып берші, донат дейтін ақша короче, бір нәрсені сатып алады, персонаждың бір киімін, перчаткасын деген сияқты бір нәрсені сатып алады. Басында ол 600 теңге примерно болды, оған мән бермей несие бердім де. Кешегісінде 4000 теңге берді ғой, 3800 бердім. Ертең мен қосымын несие, жина ертең жаза, ертең қалаға келесің, бассейн барасың, анау-мынау. Сөйтіп қоймай аккаунт оқысында салдық та, и бағана тақырыпты өткен аптадағы лудомания тақырыбын ойлап отырып, олар бала кезден басталады деген нәрсені айтты да. Там сульфа болсын, фишка ойнау болсын, асық ату болсын, жаңағы көбірек жинап алсам екен, фишкадан көбірек ұтып алсам екен деген сияқты. Соның өзі бір дофаминнің несі ғой енді. Көбірек алсам екен деген. Ол енді манағы асық дейік, ол хотя бы кішкене былай Иә, айтқанда. Кішкене спортивный. Спортивный ғой, иә. А манағы сен телефонда ойында айтайық та, мен ол аламын да, ойнап отырамын. Айтып келе жатқан солай. Иә, мен ойнап отырамын, сен аласың да ақша салып жібересің. Мен сен ұтылып қаламын. Мен тұрамын да қалай мен де барып үйдегілерден ақша сұрап аламын, мен де салайыншы деп. Өйстіп қосылып кетеді. Мен де ойлап қойдым, опа енді мен ол врачкаға былайша айтқанда не бермеймін деген сияқты етіп бар ғой, и аға жеңгеме де ескертемін ол нәрсені деген сияқты. Сол нәрселер ғой, сол бір телефонға деген тәуелділіктен, көшеде бос жүрістіктен, мысалға көріп жатамын қалада рейдтер болып жатты, түнгі 11-ден кейін 18 толмаған жасөспірімдер жүретіндер бар. Не істеп жүргенде бір шаруамен жүрсе ештеңе емес, жаңағыдай 10:30-да бір жерге барды, магазинге үлгере алмай келіп 11-ден асып кетті, не істеп қалса ештеңе, просто тау жүрді ау былайша айтқанда. Бос уақыттарын не істеп, бос өткізіп былайша айтқанда. Енді жас болғанмен түсін емес, біз де жас болдық қой, бірақ дегенмен де тәртіптің аты тәртіп деген нәрсе ғой. Соларды кішкене біз ортаға, спортқа, қоғамға тартсақ, әдемі болады деген ой ғой. Ол жерде талқыланып отырған. Енді ол жағынан жұмыс істеп жатырық барынша. Да, мы рейды с ИДН тоже делали вечерами. Как этот отец Хабиба говорил, после 11 спортсмен нормально должен дома спать, Кит. То же самое у нас сейчас. Поэтому если ребята спортсмены, они вечерами, редко шляются, по идее. Енді тәртіп деген дисциплина менің ұғымымда белгілі бір нәрсені тұрақты түрде жұмыс атқару болып есептеледі да менің түсінігімде. Мысалы мен өзім жеке кешкі 10:30-11-де ұйықтап қаламын. Бағанағыдай кешкі бір съемкаларға немесе бір тойларға баратын болсам, уже 10:30-11-де есіне отырамын ғой уже. Таңертең без будильника уже 8-дерде, 8 енді кеш болатын шығар, 10:30-да ұйықтаған адам үшін. Бірақ мен 8-дерде уже тұрып кете беремін да. Ол демалыс күнде сол ауылға барсам да сол үйлер топта не істеп бір шаруаң бар ма еді дейді, или жұмысқа шақырып жатыр ма еді, жоқ, просто оянып кеттім деген сияқты. Сондай бір дисциплина, тәртіп, белгілі бір менің нәтижесіне деген жол деп не істеймін, қарастырамын да бұл жерде. Тәртіп болмаса спортта былай айтқанда жүріп те керек емес негізі. Ешқандай бағана результат та болмайды шыны керек. Енді ерте жатпаса, ол ертеңгі күні ұйқысы қанбай тренировкаға келеді, ұялы болып жүреді бағанағыдай. Ол керекті жұмысты жасамайды ол. Жасай алмайды шын жүректен. Потому что ұйқысы келіп тұрып, сондай бір немен келді.
Манағыдай жарысқа да немқұрайлы болады, бәрі тәртіп болмаса, манағыдай көп қой енді қалай айтуға болады. Кейбір дос тренерлерім болады, жарысқа алып барса, онда уже телефон, шәкірттердің телефондарын алып Иә, қазір расында өздеріңіз білесіздер ғой, телефонға қарай көп мән береді ғой. енді тәртібің болмаса енді бір деңгейге жетесің, бір қалауаттың облыстың бірдеме етіп, может Қазақстанда жүріп қол алатын боларсың, ары қарай болды. Сол жерден қайтасың. Ары қарай уже болды. Сен кәдімгідей режим ұстайтын балалар сен ұтып кетеді. Көбінесе мына көктем жаз біткесін білінеді. Мына қыркүйек дейік, күзде басталады ғой, бірінші турнир сол кезде білінеді. Кім жазда не істегенін. Спортсмендер де солай. Сразу білінеді. Жазда тренировка істеді, мынау жазда шын айтайын кайф айтып жүрген адам. Бірінші турнирде көрінеді соның бәрі. Даже сейчас другой пример приведу. В поездках, когда мы с детьми ездим, вот за детьми наблюдаю, вот, допустим, 40 детей везу я, 70% все в телефонах сидят. И есть 30%, которые книги читают. Есть 30%, которые в телефоне сидят, а оказывается, тоже книги читают. Я вот поэтому заметил. У меня такие ребята в команде есть, я вот всегда удивляюсь. Именно это тоже, правильно он сказал, все с воспитания начинается. Есть воспитание, если дома у тебя научили книги читать, заложили в тебе, дома сами родители книги читают, ребенок видит, тоже хочет это повторить. Да? А так большинство тоже в телефон втыкает, или он Азамат приводил пример, там, играет они на равных с ним. Тот деньги закинул, взял его, выиграл, это тоже деньги хочет закинуть. У меня такие тоже случаи были. У меня один пацан, мне ученики говорят, короче, он Red of Redemption, что-то какая-то игра, если он туда закидывает, 60 тысяч закинул, говорит, за месяц. Я говорю, обалдеть, откуда? Он, короче, копил, оказывается, на что-то. И вот тоже у него азарт какой-то случился, и он взял туда это. Деньги закинул, себе героя раскачал какой-то, там всех выигрывать начал. Это, видишь, тоже уже начало лудомании. Потом там с родителями беседу провели, с ним беседу провели. Поэтому на этом этапе надо за учениками следить. И вообще, вот сейчас мы такую тему стали делать. В поездах едут, телефоны все сдают, я обязательно говорю, чтобы с собой книгу брали. Прям книгу заставляешь читать. И в конце вечера уже, когда уже там едешь, в конце вечера кто-то придет, тебе там пересказ делает, ему какой-то подгон делаешь, мотивацию, да? Поэтому. Кітапта өте жақсы нәрсе ғой спортсмендер үшін. Ми демалады. Өзім де негізі көп енді сабақты қатты оқыған емеспін. Бірақ кейбір кезде бағанағыдай кітап оқитын бір желание ашылып кетеді. Мен оқымаған кітап. Бір кезде оқығам сондай бір кітаптарды. Бағанағыдай кино қарап отқан сияқтысың. Түсініп қарап кеткен ғой. Онымен қатар еще миым да демалып, андай денем де демалып, оған дейін мысалы демала алмаймын. Сондай бір әдеттерді әдет қылып алсаң, негізі спортсменге ол да бір плюс қой. Кітап оқығанда ол жердегі жазылған нәрсеге роман болатын сен өзің кіріп кеткеннен кейін сол жердегі сюжеттердің барлығын өзің құрастырасың. Фантазия раскрывается. Актердің сұлбасын, там қырылып төлеп жатқанда сахнасын, там романтика болса романтикасын деген секілді. Уже ми жұмыс істеп жатыр да, ойланып жатыр, там ана істеп жатыр. Сонысымен кітаптар кішкене пайдалырақ. Тіл байлығы кішкене қосылады оларға. Қазір жастардың кішкене сөйлегендері қызық қой. Айтқан түсінбейсің, не айтқан. Кейбір айтам, сразу заметно, когда человек читает по тому, как он разговаривает, сразу заметно, вот начитанный, вот он не читает книги, тоже заметно. Ораторский ашылама. Кітабым аяғасын ашып кетті жатсың ғой, желание оқуға желание. Менде де сондай болды да, и сразу әлеуметтік тридцатьқа жазамын ғой. Атырауда қай жерде кітапхана емес, кафе емес, обычно адамдар баратын. Басқа бір жайықтың жағасында, набережка сияқты бір жерде. Тыныш жерде. Тыныш жерде парк болсын, қай жері бар, чтобы кітап оқитын деп бар ғой. Ағартушы кітапты қолыма түсіп еді, оқығым келіп кетті. Сонымен ответтер болды, бірақ өзім оның ответтерін күтпей шығып кеттім де, әйтеуір ретропарктың ар жағында бір не бар. Набережканың бойы ғой, сол жерден маған взгляд көріну керек болды, жайық көріну керек болды. Мен жерде адамдардың жүріп жатқандары примерно көп, бірақ адам аз болу керек болды маған. И мен жерде таудың астында мен отыратын орынды өзім ойлап барған орында бардым, сол жердің кітабын оқыдым. И кайф, ана кітапқа мен кіріп кеттім. Адамдар өтіп жатыр, не істеп жатыр, мына жақта жас балдар гитарамен ойнап. Маса болмаса болды. Маса болғаннан кейін пайдалы маса шыққаннан кейін жерлеп кетті ғой жаққа қарай. Просто менде де сол аяқ астынан келді. И жасадым да уже сол нәрсені мен. Сол жерде еш нәрсені күткен жоқпын, кофейнен іздеп отқан жоқпын, или комментарийді күтіп отқан жоқпын, жаңағы кім қашан не жазады деген сияқты етіп. Шықтым, келгеннен кейін ответтерін көрдім ғой енді. Сол сияқты спортқа да мысалы кейде енді қазір байқап отырсыздар, артып болған, кейде бір салмақ қосқым келеді, тренировкаға барасың, залға. Сол кездерде бір. Енді салмақ қосу білесіздер, сразу өсіп кетпейді. Яғни арықтау жеңілдікте не істеу. Мотивация, бана дисциплина бар, күнделікті тұруың бар, уақытымен тамақ ішуің бар, сол мөлшерде тамақ ішуің бар, жаңағы КБЖ есептейді ғой. Сол секілді. Уже определенный временде кейін
белгілі бір уақыттардан кейін қайтадан уже мотивация өшіп баруға не болмай қалады да, желание болмай қалады да. Сондай кездерде қайтадан уже бізде де болады рисовать ету, жаңағы не қарап кету, инстаграм қарап кету деген сияқты етіп. Сондай нәрселер. Сөйтіп бір жыл шығады, қайтадан мотивация оянады, сонымен кетесің ғой. Немесе осылай әңгіме айтып отқан кездерде оқушының бар еді деген секілді. Какая тебе книга больше всего запомнилась такая? Есть Да. определенная книга? Оқығандардың арасынан ба? Вообще, это любая книга, которая тебе понравилась, запомнилась, чуть-чуть поменяла мышление у тебя. Так, мен де қазақ тілден Данияр Жігітбектің несі неге үйленбей жүрсің деген ба, сондай үйлену тақырыбында бар, өзім бойдақпын. Маған керек сияқты осындай кітап. Бойдақпын ғой. 4 күнде оқып, 4 күнде ма оқып бастадым. Сосын байлық келді ма, сондай бір нәрсе бар. Короче, өзім таңдап оқимын кітапты, сол үшін қазақ тілінен сол нәрселер бар. Одан кейін Бейсен және болмыс деген бар. Санжар Керімбайдың айтқаны. Ол Бейсен дейтін біздің не болды ғой, марқұм тілші. Передачаны жүргізіп есімде түспей қалды. Соның болмысын түсірген бар ғой. Қай жерде қандай ситуацияда қандай әңгіме айтқаны, қалай жұмыс істеген, қысты күні қабір қазғанда бір өзі теріп тешіп қазғанда ғана сипаттағанда, білмеймін енді. Сондай адам болғым келіп кетеді бар ғой. Вот соны мен конкретно бір историяма қылып істеген. Соңғы уақыттары сол үшеуі есімде сақталып қалған. Енді орысшаларда білмеймін, пока есімде жоқ. Оқимын, бірақ есімде ештеңе жоқ. Сол нәрсе, спорт тақырыбына жайлы оралайық. Кітап, ол да енді пайдалы нәрсе ғой. Ол енді бірінші орында сабағың болу керек. Мен шәкіртіме сөйтіп айтамын. 3 шаруаң бар. Үйдің шаруасын бітір, ата-аналарыңа көмектесіп. Сабағыңды бітір, мектеп болсын, колледж болсын, тренировкаңды жаса. Ары қарай бос уақыт не істесең соны істе. Уақытында ұйықта ең бастысы болды. Мына арасында не істесең соны істе. Қыдырасың ба, телефон шұқисың ба, компьютер ойнайсың ба. Мына 3 нәрсені бітіп болсаң болды, саған ешкім сөз етпейді. Бір жағынан сол, қазіргі балалар наоборот қызық жағын жасап алады. Ойнап, не істеп сосын тұрады да, үй жинаған жоқпын ғой, мусор лақтырған жоқпын ғой, тренировкаға кешігіп қалатын деп. Қазіргі балалар бар, кешкі 8-де тренировка кешігіп кетті. Қайсың, қалай? Ұйықтап қалдым. Ойға сыймайтын нәрсе ғой, кешкі 8-де тренировка ұйықтап қалдым деген. Қазір де осындай да бар бірақ. Ұйықтап қалдым енді, білмеймін, отпускада етейін ба? Жоқ, енді бір жағынан жақсы, шәкірттер шындық айтатын. Таңғаласың да, қалай сен кешкі 8-де тренировка ұйықтап қаласың? Бір-бірден талқылап шығайық. Ата-ана бағана әңгіме тағы бір қозғап жіберетін шығармыз, сол тұрып ата-ана баласын қалай тәрбиелеу керек спортқа? Может быть, жоқ, тәрбиелегенде оларда негізі былай айтқанда команда болу керек қой. 3 адам, ата-аналар, бапкер и баланың өзі. Үшеуі байланысты болса, сол кезде нәтиже болады. Треугольник. Просто кейбірде можно еще окружение добавить. Класстастары болсын, достары болсын. Просто кейбірде андай болады да, мен шәкіртпен жақсы сөйлесем, жақсы араласам, бірақ ата-анасымен араласпай қаламын. И кейбірде андай, енді адамбыз ғой бәріміз. Мына баланы жарысқа апарғың келеді, бірақ ойлап қаласың, мына қазір әкесі болсын, мамасы болсын, әжесі болсын, мынау ойбай мына жарысқа бармайды, барғанда не алады, не істейді деп ұзақ болып кетеді да. Баласында құрсын тынышпен баланы алып кетейінші деп, басқасын алып кетесің. Сөздің шыны солай болады кейбірде. И наоборот та болады да. Ата-аналар баламен қырылып тұрады, бала сенімен нормально. И сен ата-анамен нормально. Енді бір-бірде связь жоқ. Бала өмірде нормально сөйлеседі, не істейді, бірақ спорт ретінде кішкене келіспей қалады баласымен. Балалардың осылай жарысқа көп жібере бермейтін ата-аналары көп па? Ондай да қолдайтындар көп па? Мен өзім шәкіртім бар. Қазір енді нәтиже көрсетіп тұр. Әлем деңгейінде, бірақ басында бір 12-13 жаста бір жылдай түгел жарыстың бәрін ұтылып қалды. Шығады, бірінші круг ұшып кетеді, шығады, екінші круг ұшып кетеді. Ошандай бала енді ауыр тиеді ғой өзіне де. Шығады кішкене, сұлап қалады, көңіл-күй түсіп қалады. И әкесі тұрады уже бір 2-3 жарыстан кейін жарысқа бармай қойсын, для себя қатыса берсін. Бірақ көрініп тұр бала шығалады, есте алады, екем бар. Әкесіне айттым, бір шыдап тұр кішкене. Бір 2-3 айда шыдады да. Қазір бала жүр нормально. Әкесі дым айтпайды, қаяққа не керек, қандай да көмек керек, болды. Қолдау жүреді. Қолдау, полный поддержка. Біреулер манағыдай молодежьқа келгенде ашылады негізі. Ал біреулер мужикқа келіп ашылады. Қандай балдар болды, мысалы, мужикқа дейін өмір бойы ұтылып келеді, бірақ жүреді сонда да. Қоймайды. И мужикқа келгеннен ашылып бастайды ғой. Біреулер наоборот мужикқа дейін күшті жасап келеді де, мужикті сынып қалады. Бірінші мысалыңызда сол дисциплина. Алдынан не күтпен ешкім білмейді да. Әркім әр жерде сүрінеді, әр жерде көтеріледі мысалы. Күні кеше мына Найзада поезд болды ғой, Жансерік бауырымыз. Бізбен тренировка жасаған бала ғой. Бұлай енді любительскийде шығып жүрді, бірақ қатты ләззат болған жоқ. Бірақ бір жақсы қалмайтын еді тренировкадан, жарыстан. Қазір чемпион болып кетті. Мужик кезінде ашылып қалған. На характере, на дисциплине постоянно пашет
цель увидел, перед собой поставил, до конца идет. Вот у Жансерика это хорошее качество. Всем спортсменам такое качество нужно. Тоже. Кейбір У него айтып даже шықпайды, не істемейді рекорд деп. посмотреть, да, Да, да. 10-6, да, это такой рекорд, это тяжелый, 16 боев, 6 из них проиграл ты. Все равно на своем стоит, до конца идет. Біз енді Пример тоже. құрдаспыз ғой, біз айтамыз шалмыз деп, бірақ ол біздің құрдас, шығып жүр, отып жүр деп. Бәрін істеп болады просто. Сен спорт енді бір жағынан жарыстарға, өзге қалаларға барасыздар ғой. Мына нәрсені де білім жағынан алып білетін болсақ, сол қаланы танып білуіне кішкене бір балаға не болатын сияқты. Мысалы айта кетейінші, мысалы мен басқа қалаларға барғанда мемлекеттер соның тарихын қарап аламын. Музейін болсын, басқа нәрсесі болсын, любой тарих, даже мына торговый домда бомба бар деген информация болды деген, жалған ақпарат болды деген информациясын қарап аламын да мен. Сол тарихты, сол қаланы зерттей аламын, сосын барып уже қыдыруға, аралауға шығып кетемін деген сияқты. Сол сияқты балалар да мысалы өзге қалаға, Алматыға болсын, басқа Таразға болсын, шығып кеткен болсын, бірге барған кезде жаңағыдай кітап оқығаны, жолда кітап оқығаннан бөлек сол қаланың да мәдениетін немесе тілін, тарихын білсе, ол да тіпті жақсы болар еді деген ой болып тұр да менде. Олай негізі біздің тренерларда мысалы оны біз кішкентай болғанда да бізге де айтып жүрді. Мысалы Шымкент деген сияқты, Алматы, одан кейін шетелге шыққаннан кейін Римге барамыз, молодежьқа ең бірінші рет Римге бардық біздер мысалы. Неге? Римини деген бағанағыдай қасында не бар? Ой. Колизей ма? Жоқ. Қала судың ортасында. Венеция ма? Венеция. Тура жарты сағаттық жер екен Венеция. Сол Венецияға бардық, ол кезде уже тарихын айтып жатыр да бізге. Венеция уже примерно осындай жылдан кейін қала болмайды деген сияқты. Уже түсіндіріп отырған жерде елестетіп жатырмық қой уже. Біз көп қолдық әйтеуір деген сияқты. Бұл жағын Ол да бір интересный нәрсе біз үшін уже. тарихи нәрсе, баланың есінде ғой. Спортсмен, который результаты показывает, соответственно, на международные турниры едет, тем самым вот у нас столько ребят, спортсменов есть, которые кругозор, да, расширяет свой очень сильно. В Японию съездил, в Европу съездил. Если спортсмен хорошо выступает, сейчас даже несмотря там приоритетный вид спорта, неприоритетный, у него по-любому возможность появится на мировой арене выступить. Тем самым он и спортивные результаты показывают, и мир видит, да, другими глазами. Просто некоторые с необеспеченных семей, да, спортсмены есть. И вот этот спорт, именно то, что они пашут, благодаря ему они мир видят, да, это тоже большое качество, да, для спортсменов всех. Спорттың жақсы солай. Біздерде мысалы тоже енді былай айтқанда бір байдың, әулеттің бір несі емеспіз. Ондай мүмкіндік бізде вообще болған жоқ. Бірақ спортпен уже банағыдай пойызға отырып кішкене бөлек шығып жүріп бастағаннан кейін уже бізде интерес ашылып басталды. Ары қарай да бара аламын деген. И бардық ары қарай. Оның бәрін мысалы спорттың арқасында көріп отырып, мысалы сен жарты жердің, сен жартысын алып шықтық былай қарағанда. Тек Америкаға жетпеген шығармыз. Оған да бұйыртса жетеміз. Оның бәрі спорттың арқасы да. Тоже туда не попал в Америку. Жарыстарға бірге барғанда кішкене достар табады, бір-біріне араласқанда не істейді ғой. Бір-бірін қолдайды, бір-біріне артын қарайды, көмектеседі. Сол жақтан достық шығады ғой. Английский сөйлеп үйренесің деп. Назад смотришь так из спортивной карьеры и думаешь, вот в такие страны посещал, которые просто так вот мы сейчас сидим, туда бы не поехал, в Японию просто так не поехал, да, там в Сербию, там Барселону, в Испанию, куда ездил я. Потому что спорт много открывает дверей. Қазақстан достар болсаң, Қазақстаннан ғана емес, шетелге барған, шетелдік достарым да болады да. Қойып не болмаса да. Рингте енді не бар ғой. Қарсылас болғанмен өмірде доспыз деген нәрсе сияқты ғой. Ондай достар көп қазір. Енді бір шама жыл ғой, 16 жыл болды мысалы спортта кетқанымызда. 16 жылдың 10 жылын мысалы шетелде уже өткіздік қой. 10 жылда бір шама дос таптық, мысалы қарсылас ретінде де, былай ретінде де, көшеде былай элементарно жүресің ғой шетелде. Көшеден танысып кетуге болады. Мысалы әлі күнге дейін араласамыз мысалы кейбір адамдармен. Ол да айтады, мынадай өтіп батсаң соқып кетіп, Европа бір-біріне жақын ғой. Бір сағат тек машинамен басқа қаладан шығасыз. Келіп кет, соқып кет деген сияқты. Ол жақта студенттер бар, олармен танысып кетіп жатамыз, өмірде танымайтын мысалы. Студент қазақ балдар да болады мысалы. Олар да келіп жатады, олармен де жақсы қарым-қатынастамыз қазір. Сол сияқты. Осының өзі бір мотивация емес пе, құрметті көрермендер. Олай. Бүгінгі подкаст сіздерге ұнады деген ойдамын. Балаларыңызға спортқа беріңіздер, дамысын, көрсін, ел көрсін, жер көрсін, денесін жұқтырсын, басты жаман әдеттермен айналыспасын. Спорт жөнінде сұрақтарыңыз болатын болса төменге жазыңыздар. Бізде жігіттер міндетті түрде жауап береді, көреміз. Келесі кездескенше. Рахмет.